теміртау қаласындағы 55-16 -те әскери бөлімде Сарбас оққашты қашты. оқиға 21 бірі күні түнде болған әскери бекетте тұрған жауынгердің қолындағы қару атылып кетіп басын жарақаттаған Сарбас жидел облыстық ауруханаға жеткізілгенімен дәргерлер оны аман алып қала алмады оқиғаға байланысты сотқа дейінгі тергеу басталды 20 жастағы азамат түркістан қаласының тумасы болатын қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны бір шама азайды өткен тәулікте ел бойынша 1742 адамнан ковид анықталған ал кеше қызыл өткен алматы облысы жасылаймаққа аймаққа қызылорда қауіптің сар деңгейіне шықты өңірлердегі эпидахуалды бағалау матрицасы бойынша Нұрсултан, алматы қаллары, қостанай Павладар, ақмола солтүстік қазақстан облыстары қызыл аймақта атырау қарағанды шығыс қазақстан облыстары сар деңгейінде тұр қалған өңірлер жасыл түркістан облысында екпе алғандардың саны миллион адамға жуықтады бүгінге дейін өңірде вакцинаның алғашқы компонентін 960 мыңнан астам адам салдырған ал екінші компонентін 860 мыңдай тұрғын ектірді мамандардың айтуынша тәулігіне төрт мыңға тарта адам екпе алуда қазір жасылаймақта тұрған облыста үндетке шалдыққандар саны да күрт азайды мәселен соңғы тәулікте 33 адамның анықталды сондай күні кеше өңірге сақтау ұйымы қазақстандағы өкілдігінің басшысы Доктор Кэролайн кларинваль сапарлап келді ол аймақ әкімі өмірзақ шөкеевпен кездесуінде аймақтағы коронавирусқа қарсы күрес шараларын оң бағалады әлемде коронавирустан 80 мыңнан 180 мыңға дейін медицина қызметкері қайтыс болса керек мұны женевада өткен баспасөз мәслихатында дүниежүзілік денсауқ сақтау ұйымының бас хатшысы тедрос Гебрей сөз мәлімдет. оның сөзінше әлемнің дәргерлік саласында 135 миллионда ядам миллиондай адам жұмыс істейді ал 2020 жылдың қаңтарынан биылғы жылдың мамырына дейінгі аралықта COVID-тен қаза тапқан медиктер туралы деректер 120 елден жиналған непалдың батысында тасқын құрбандарының саны 77-ге жетті бұл аймақта топан жайлап лай көшуіне толасыз жаңбыр себепші сонымен қатар өзендер арнасынан асып жолдар мен егістік алқаптарын су шайып кеткен айта кетсек бұл мемлекетте мусон жауындары маусым айында басталып күздің ортасына дейін жалғасады синоптиктердің хабарлауынша непалда нөсер әлі бірнеше күн жауы мүмкін еуропаның бір бөлігіне алапат дауыл соққы берді оның екпінінен польшада төрт адам қаза тапса германияда франция мен нидерланд елдерінде ағаштар құлап үйлердің шатыры ұшып кеткен сонымен қатар электр сымдары үзіліп 250 елу мыңдай үй жарықсыз қалды жолдарда қозғалыс қиындап пойыздар тоқтап жатыр францияның нормандия аймағында желдің жылдамдығы сағатына 175 шақырымға жеткен мұнда да ағаштар түп, түп тамырымен жұлынып рельстерге құлап теміржол қатынасын бөгеп тастады ресей талибан қозғалысын экстремистік ұйымдар тізімінен шығаруды ойластырып жатыр мұны президент владимир путин мәскеу мен ауғанстанның жаңа басшылары арасындағы жоғары деңгейдегі келіссөздер аяқталған соң мәлімдеді ресей 2003 жылы талибанды террористік ұйым деп атаған еді бірақ тәліптер тамызда билікті басып алғанға дейін мәскеу оларды бірнеше рет келіссөздерге шақырды және осы аптаның басында ресей халықаралық қауымдастықты ауғанстанға көмек беруге үндеді тағы бір айта кететін жайт сочиде өткен Қалдай клубының отырысында кремль басшысы еуропа одағы солтүстік ағын екі құбырын мақұлданғанда ғана оған газды көбірек экспорттайтынын мәлімдеді сонымен қатар путин украинаның натоға өту перспективасы ресей үшін қауіпті екенін ескертті елімізде лицензиясынан айырылған тоғыз банк енді таратылады олар валют транзит қазинвест дельта экзим банк қазақстан астана Банкы, қазақ тенгри Эйжа кредит және капитал банктері қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің хабарлауынша бұл қаржы институттары салымшылармен толық есеп айырысуға міндетті сонымен бірге барлық қаржылық операциясын аяқтап салық бойынша қарызын өте шарт осы міндеттерді бақылап іске асыру үшін агенттік банктерді тарату комиссиясын құрды комиссия қаржы имдар атынан әрекет етеді таратылатын банктың ғимараттары өзге жылжымайтын мүлкі аукцион арқылы ғана сатылады бірінші қарашадан бастап нұрсұлтан бір темір жол вокзалында тұрақ ақылы болады City транспорейшн Systems көлік компаниясы ескі вокзалдағы тұрақ қызметін төлеу үшін төрт кеви терминалы орнатылатынын хабарлады сонымен бірге паркомат мобильді қосымша тәулік бойы жұмыс істейтін касса арқылы төлем жасауға мүмкіндік бар ал тұрғындарға ыңғайлы болу үшін вокзал алдында тегін тұрақ пен жолаушыларды отырғызу және түсіру аймақтары бар жолақ қосылады фискалды чек бермеген кәсіпкерлер туралы ақпаратқа сияқ төленеді бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің өкілдері мәлімдеді шара азаматтық бақылау түбіртекті талап еет акция саясында жүзге асырылады сыйақы төлем карталарын қабылдаудан бас тартқандар туралы хабарлама үшінде беріледі ол үшін app store немесе play marketтен wipen Cashback тегін мобильді қосымшасын жүктеу жеткілікті кәсіпкер туралы ақпаратты касса жанда орналасқан qr код арқылы алуға болады фактілер расталған жағдайда телефон мың теңге сияқты түседі бұл ретте жеке табыс салығы шегеріледі дубайда көпшілікті таң қалдырған ерекше нысан пайда болды әлемдегі ең үлкен шолу дөңгелегі ашылды соның құрметіне қалада өте ауқымды дрондар мен фейерверктер шоуы өтті көгілдір су аралында орналасқан дубайдың көзі атты дөңгелектің биіктігі 250 метр болады және ол бір сәтте 1750 көрерменді отырғызып жарты сағат айналады екен айта кетсек дубай осы айдың басында ашылған экспо 2020 көрмесіне миллиондаған адам тартудан үмітті. әзірге айтарымыз осы келесі жаңалықтар топтамасы 13.00 дел, нөл да қайта жүзескенше.